Егер сіз ағылшынша еркін, сенімді сөйлеуді армандасаңыз, Shadowing Marathon сізге арналған. Бұл менің ең сүйікті курстарымның бірі, себебі 7 күн ішінде сізге сөйлеу дағдыңызды күшейтуге көмектеседі. 7 күн ішінде күн сайын сөйлеуге арналған жаттығулар, актерлер мен әншілер қолданатын техника және менің авторлық shadowing істеу әдісім. Бұл курста әр күн жаңа тақырып. Бірінші күні shadowing туралы сөйлесеміз, ары қарай артикуляция, дұрыс дыбыстау, дауыстап оқу және тағы басқа сөйлеуді дамытатын жаттығулар. Біздің курста жұлдыздардың спичтері мен оның қазақша аудармасы беріледі. Сіз осылай ағылшынды қызық және табиғи жолмен үйрене аласыз. Сіздің сөйлеуіңізге қарай адамдар сіз жайлы пікір қалыптастырады. Сол үшін егер акцентіңізді жақсартқыңыз келсе, осы техника сізге күшті көмектесе алады. Және тек бүгін сіз осыны және тағы басқа үш курсты 383 мың теңгенің орнына 49 990 теңгеге алып кете аласыз, 87% жеңілдікпен. Бұл курстарды алу үшін менің жекеме «төрт курс» деп жазыңыз.